Баршаңа қайырлы күн. Зат есім туралы тесттердің бірінші бөлімін орындайтын боламыз. Бірінші сұрақ. Зат есім тудырушы жұрнақтарды табыңыз. А нұсқасы қар, көр, В нұсқасы сын, сін, С нұсқасы лық, лік, Д нұсқасы та, те, Е нұсқасы дан, тен. Әрине бұл жерде дұрыс жауабы С нұсқасы лық, лік. Екінші сұрақ. Негізгі зат есімді табыңыз дейді. А нұсқасы көмекші, түбірі көмек. В нұсқасы тарсыл, түбірі тарс. С нұсқасы білім, түбірі біл. Д нұсқасы мәдениетті, түбірі мәдениет. Е нұсқасы қалам. Бұл түбір сөз, яғни негізгі зат есім болып табылады. Үшінші сұрақ. Зат есімді көрсетіңіз. А нұсқасы көмектесу, не істеу. В нұсқасы басшы, кім. С нұсқасы қалың, қандай. Д нұсқасы нешінші. Е нұсқасы қарсы алу, қайту. Бұл жерде дұрыс жауап әрине В нұсқасы басшы. Төртінші сұрақ. Негізгі зат есімді табыңыз. А нұсқасы күздік, түбірі күз. В нұсқасы көмекші, түбірі көмек. С нұсқасы та, бұл түбір сөз. Д нұсқасы өнерпаз, түбірі өнер. Е нұсқасы әнші, түбірі ән. Демек, бұл жерде дұрыс жауабы С нұсқасы кітап. Бесінші сұрақ. Етістіктен жасалатын зат есімді белгілеңіз дейді. Яғни түбірі етістік болу керек. А нұсқасы дәріхана, түбірі дәрі, зат есім. В нұсқасы жақсылық, түбірі жақсы, сын есім. С нұсқасы қапшық, түбірі қап, зат есім. Д нұсқасы бөлме, түбірі бөл, етістік. Е нұсқасы достық, түбірі дос, зат есім. Яғни дұрыс жауабы Д нұсқасы болып саналады. Алтыншы сұрақ. Сын есімнен жасалған зат есімді белгілеңіз. А нұсқасы жақсылық, түбірі жақсы, қандай. В нұсқасы шебер, түбір сөз. С нұсқасы етікші, түбірі етік, зат есім. Д нұсқасы дүкенші, түбірі дүкен, зат есім. Е нұсқасы қонақ, түбірі қон дейді. Е жағдайда қонақ деп түбір сөз ретінде де алына береді. Демек, бұл жерде дұрыс жауабы А нұсқасы жақсылық. Жетінші сұрақ. Туынды сөзді табыңыз. А нұсқасы кітапхана, түбірі кітап. В нұсқасы жол, түбір сөз. С нұсқасы өлең, түбір сөз. Д нұсқасы күй, түбір сөз. Е нұсқасы жаз, түбір сөз. Дұрыс жауабы А нұсқасы кітапхана. Сегізінші сұрақ. Етістіктен жасалған зат есімді белгілеңіз. А нұсқасы жиын, түбірі жи, есте. В нұсқасы үйсіз, түбірі үй. С нұсқасы қалалық, түбірі қала. Не деген сұрақтарға жауап береді? Д нұсқасы балалық, түбірі бала, кім. Е нұсқасы өтірікші, түбірі өтірік. Не деген сұраққа жауап береді? Яғни бұл жерде дұрыс жауабы А нұсқасы жиын. Тоғызыншы сұрақ. Зат есім тудырушы жұрнақтарды белгілеңіз дейді. А нұсқасы лау, леу. В нұсқасы дыр, ыр. С нұсқасы ш, ш. Д нұсқасы дау, деу. Е нұсқасы с, ыс. Дұрыс жауабы ш, ш. С нұсқасы е. Әнші, күйші, биші деген уақытта осы жұрнақтарды жалғаймыз. 10-шы сұрақ. Түбір сөзді көрсетіңіз. А нұсқасы жазғы, түбірі жаз. В нұсқасы ойшыл, түбірі ой. С нұсқасы күз, бұл түбір сөз. Д нұсқасы ашулы, түбірі ашу. Е нұсқасы ойсыз, түбірі ой. Бұл жерде дұрыс жауап әрине С нұсқасы күз. Осымен сұрақтарымыздың алғашқы бөлімін аяқтадық. Егер алып қосар ойларыңыз, ұсыныстарыңыз болса, пікір алаңына жаза кетіңіздер.